Ильяс Жансүгіровтің «Шайтан арба» шығармасы. 9 сынып оқушысы Сапаргүл Сезім, жетекшісі Асанқызы Сәуле. «Шайтан арба» осы сөзді естігенде естеріңізге ең алдымен не түседі? Қалай ойлайсыздар? Жазушы ақын Ильяс Жансүгіров «Шайтан арба» атты шығармасында не туралы жазған? Шығарманың тақырыбы мен идеясы қандай? Осы сұрақ төңірегінде сіздермен ой бөліскелі келіп тұрмын. Қазақ поэзиясының құлагері атанған Ильяс Жансүгіров «Шайтан арба» атты шығармасында пойыздың алғаш елімізге келген кездегі қыр қазақтарының көзқарастары, оғаш іс-әрекеттері туралы баяндайды. Әңгімеге сол кездегі қазақтың аңқаулығы, даладай дархан мінезі арқау болады. Әрине, пойыздың алғаш қазақ даласына арқырай келуі жаңалықтың көкесі болғаны сөзсіз. Оның келуіне шошыған ел тек «Шайтан арбаның» кейіпкерлері ғана емес, дүйім ел еді. Бұл заңдылықта себебі бұрын-соңды 4 түліктен өзге көлік көрмеген, өлкеге өзінен өзі жүретін от арбаның келуі шошынарлықтай дүние еді. Атам қазақ, көрмегенге көсеу тан деп бекер айтпаса керек. Бізде ең алғаш жасанды интеллект тудырған дүниелерді көріп таңырқап қалдық емес пе? Тіпті шығарманың атауының өзі қызық. «Шайтан арба», шайтан мен пойыздың не байланысы бар? Бұл жерде мәселе халықтың мифтік сана сезімінде болып тұр. Мифтік сенім бойынша шайтан тылсым күш, ол адамдар істей алмайтын нәрсені істейді, адамдар көре алмайтын нәрсені көреді. Сондықтан ол кездегі түсінік бойынша пойыз өзінен өзі жүріп келе жатқан шайтанның арбасы. Оған дәлел ретінде Жұмағұлдың мына сөздерін келтіруге болады. Шайтанның арбасы неге тоқтадың? Түйеден тас қалай екен? Тас талқаның шығарып неге басып кетпейсің? Басып кет, жаншып кет, сен шайтансың ғой, сен күштісің ғой. Шөккен түйеден аласа тасқа неге бөгелесің? Басып кет, жаншып кет. Міне, кейіпкердің осы сөздерінен шығарманың атауы неліктен «Шайтан арба» аталғанын білуімізге болады. Сонда шығарманың тақырыбы қазақ даласына жаңадан енген жаңашылдық болса, идеясы жаңашылдықты қалай қабылдауында болып отыр. Осы орайда Ыбырай атамыздың «Өнер білім бар жұрттар, тастан сарай салғызды, айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша, жылдам хабар алғызды, аты жоқ құр арбаны 1000 шақырым жерлерге күн жарымда барғызды, адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты от пен суға түсірді, отынсыз тамақ пісірді» деген жыр жолдары ойымызға оралады. Осында айтылған керемет дүниелер біздің күнделікті өмірімізге енгені соншалық, бізге оларсыз өмір сүру мүмкін еместей болып қалды. Осының барлығы өнер мен білімнің арқасында болып отыр. Ендеше өткенді білмей, қазіргіңді бағаламайсың деген халқымыздың нақыл сөзін ескере отырып, өткенімізді тану үшін осындай қызықты шығармалар оқуды ұсынамын.